Уәлиханов ауданында биылғы егіс науқанда 235 мың гектар алқапқа дән егілмек. Соның 161 мың гектары дәнді дақылға бөлінген. Қазірдің өзінде аграрийлер күнбағыс егуге білек сыбана кірісіп кеткен. Мәселен, Жолдасбай агрофермерлік шаруашылығының иелігінде 40 мың гектар жер бар болса, соның 7 мыңында күнбағыс егу бойынша жұмыстар басталып кетті. Әріптесім Майгүл Сейілбектің бейне материалында. Егін және мал шаруашылығын қатар қолға алған Жолдасбай агрофермерлік шаруашылығы биыл 40 мың гектар алқапқа дән сіңірмек. Ылғал жабу жұмыстарын аяқтаған соң шаруашылықтың агрономдары суық жерге күнбағыс егуге кірісті. Мамандардың сөзіне қарағанда, бұл дақыл қараша айына дейін тұрмақ. Кейін диқандар 15 мың гектарға бидай, 7 мыңға зығыр және тағы 7 мың гектар алқапқа арпа егеді. На пассивной работе работают. Бүгінгі таңда 186 мың гектарда ылғал жабу жүргізілді. Тұқым кептірілді. 8 мың гектарға 4,5 мың тонна минералды тыңайтқыш енгізілді. Аудан шаруашылықтары тұқым жанарту мақсатында биыл 2 мың тонна элиталық тұқым сатып алды. Сонымен қатар жыл басынан 533 миллион теңгеге 77 жаңа техника сатып алынды. Жалпы биылғы жылы Уәлиханов ауданы бойынша егістік алқабы 235 мың гектарды құраған. Соның 161 мыңына дәнді, 42 мың гектарға майлы дақыл, 30 мыңға жемшөп егілмек. Аудан бойынша 164 кәсіпкер көктемгі дала жұмыс. На сегодняшний день уже проведены мероприятия по... Қазіргі таңда алқапта 11 сепкіш жүр. Көктемгі дала жұмыстарын бастағанымызға 7-ші күн. Өткен жылы шаруашылықтың елігінде 30 мың гектар болса, биыл 10 мың гектар жерді жалға алдық. Жалпы бұдан әлдеқайда көп алқапқа егін егу мүмкіндігіміз бар. Оған басты себеп заманауи әрі жаңа техника. Өткен жылы жауын шашын мөлшері аз болды. Биыл қуаншылық болмайды деп үміттенеміз. Жақсы өнім алсақ па дейміз. Бүгінгі күні аудан бойынша 19 мың гектар алқапқа дән сіңірілді. Майгүл Сейілбек, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.